Армысыздар, құрметті көрермендер, Дербес арнасының эфирінде өлке жаңалықтары. Қазақ елі Астана қаласында Алтай қолыпта қазақтарының домбыра және сыбызғы күйлері атты кітабының тұсаукесері болып өтті. Кітаптың авторы елімізден қоныс аударған күйші сазгер Мұсайып Құсайынұлы. Мұсайып Құсайынұлы 1936 жылы Байылқы аймағында туған. Күйші, сазгер, дирижер, Қазақстан және Монголия композиторлар одағының мүшесі. Монголияда қазақтар тарихында алғашқы рет опера, балет, симфониялық шығармалар жазып, музыка өнерін кәсіби деңгейде дамыту ісіне елеулі еңбегін сіңірген қайраткер. Жүзден астам авторлық және халық ән күйлері мен классикалық шығармаларды оркестрге өңдеп түсірген екен. Туған жерге туыңды тік дегендей, қазақ еліне қоныс аударсадағы Алтай қолда қазақтарының домбыра және сыбызғы күйлері атты кітабын шығару арқылы Монголия қазақтарының көп жылға ұмыт болуға шақ қалған күйлерін кейінгі ұрпаққа мұра етіп қалтыруға атсасты. Ендеше өткен 90 айында қазақ елі Астана қаласында Қазақ ұлттық музейінің мәжіліс залында Алтай қолда қазақтарының домбыра және сыбызғы күйлері атты кітабының тұсаукесері болып өтті. Мүсәйіп Құсайынұлы бүгінгі таңда керей қазақтарының домбыра және сыбызғы күйлерінің авторлары ұмытылып, қазақтың халық күйі аталып қалуға шақ қалған осы кезеңде әрбір күйдің шығу тарихымен қоса күйлерді нотаға түсіріп, осы кітапқа енгізді. Олай дейтініміз ең алғашы 1960 жылдары әкесі Құсайынның Кенжетал, Сары өзен, Балжынкер қатарлы күйлерін таспаға түсіріп жинақтап бастаған екен. Осыдан бері міне 60 жылға таяу уақытта жинақтаған барлық күйлеріне қоса Қабыкей Ахмерұлының 1977 жылы шығарған Байнөлге қазақтарының домбыра және сыбызғы күйлер атты кітабынан енгізген күйлермен қоса мінекей барлығы 321 домбыра және 50 сыбызғы күйі осы кітапты толықтады. Оның бастау алуы анау 60 жылдар. Менің әкем 60 жылы, 68 жылы қайтыс болды, мен 60 жылы мектепке кеттім. Соның алдында осы күйлерді жинақтай бастадым, алғаш әкемнен. Одан мектепке барып, ұлан өде оқыды, бір жылы оқыдым, қайтып кеп, Құрманғазы, Алматыға ауысып, Құрманғазы оркестрі атындағы консерваторияға түскеннен кейін. Алғашқы ұстазым мына Болат Сарыбаев ұстаздардың бірі енді. Сол кісі музғамына көне аспаптар жинақтап жүріп жүрдім. Мен бір жақсы домбыра тауып алу үшін аспаптар іздедім. Үсті бір уәкісіге кезіктім. Онда ол жылы бізге алғаш мұған сабақ берген жоқ. Екінші курстан бастап сабақ берді. Енді менің осында келуіме сол негізгі себеп болған Қабидолла Тастанов өлгейде жұмыс ұстаған. Бір жыл оркестр ұйымдастырғанда сол оркестрден маған танысқан. Осы кісі енді сен ана еліңдегі дүниелер тұнып тұр, дүниенің барлығы. Анау чалдарың бар десер үлкен атақты күйшілер бар, сыбызғышылар бар. Мүмкін болған жағдайда осыны жинақтап жүргенің жақсы. Қазір мына оркестрге жұмыспен қатар жүргізу қиын болар, жинақта жүр деді. Міне осы кісінің сөзі. Сол ең алғашқы сұхбатым сол Байсқан Рәпілі деген сол кезде сол ортада дардай атақты енді дәулескер күйшілердің бірі көптеген күй шығарған. Осы кісінің өмір дерегін шығармашылығын қай кезде бастап шығарды, қандай күйлер шығарды дегенде өзіне әңгімелесіп отырып сол алғашқы дискін осыдан бастап, алғашқы үнтаспаны осыдан жаздым. Жалпы мына жаңағы осы жақтағы шертпе, мына Тәттімбеттің сүгірдің шертпесі, шертпегілерінен үлкен айырмашылықтары бар, айырмашылығы бар. Біздің тағы бір қойған мақсатымыз осы айырмашылықты, осы өзгешелікті, өзгерісті дәлелдеп, осы анықтап халыққа түсіндіру, соған түсінік беру мақсатын қойғанбыз. Біз енді сол мақсатты соны орындадық па деп отырмыз. Бұл кітап бүгін ғана жарық, бүгін ғана жиналған, кеше бүгін жиналған кітап емес. Мұның алғашқы жиналуы мына өткен ғасырдың 60-шы жылдарынан басталады. Ілгерінді кейінді
нотаға түсірілген, оркестрлерде ойналған, радио теледидерде насихатталған, және үнтоспаларда сақталған күйлерді жинақтап, сол енді алғашқы 200-ге тағы да 300-дей күйлерді жан-жақтан қосып, осы кітапты құрастырып шығардық. Кітап негізі 3 бөлімнен тұратын болды мынау. Өте өте көлемді кітап болып шықты. Мұның бірінші бөлімі жаңағы шығыс шертпесіндегі Моңғолия жерін мекендеген тұрақтаған қазақтардың күйін Қобда шертпесі деп алып бірінші бөлімге кіргіздік. Бұл енді кітаптың жалпы 3-ден 2 бөлігінен тұрады. Екінші бөлімін енді Қобда шертпесін жаңағы шығыс шертпе күйінің 6 айлық үлгісі дегенді дәлелдеу үшін мына Шыңжан қазақтарындағы әдәулескер күйшілердің күйлерін, халық күйлерін солардың ішінде сол жаңағы Моңғолиядағы өрбіген күйлердің соған ұқсастығын ұқсас соларды жинастырып бір бөлімге кіргіздік. Оғанда жаңа дүзгоғасы күй енді оны шертпенің 6 айлық үлгісі деп атадық. Енді 3-ші бөліміне сыбызғы күйлері кірді тек қана. Сыбызғы күйлері негізі жалпы мен Қытайда сыбызғы күйлерін тыңдап көрдім. Қазақстанда сыбызғы күйлерін көптеп тыңдап көрдім. Сонда жалпы Моңғолиядағы сыбызғы күйінің дамуы анау көне формасын сақтаған ешқандай көне формадан ауытқымаған солай болып келетін күйлері болды. Қазақстан ұлттық музейінің қалық қазынасы ғылыми зерттеу институты 2016 жылдан бастап қазына сериялық басылымын шығаруды қолға алған екен. Соның біріне Мұсаев Құсайынұлының Алтай Қобда қазақтарының домбыра және сыбызғы күйлері атты кітабын кіргізіп, жарық көруіне қолғабыс жасады. Музыка танушы Раушан Малдыбаева да бұл кітапты тек кітап деп қана сырып қоймай, ғылыми айналымға кіргізуге, яғни орта және жоғарғы оқу орындарының оқулығына кіргізіп, ғылыми жұмыстарын жүргізу керектігін де айтып өтті. Бір күн бұрын осы кітапты әкелген кезде мен таң қалдым. Себебі менің ойымша Затаевичтен кейін мынандай үлкен еңбек шыққан жоқ. Шыққан бар кішкентай, 100-200 бет, бірақ мынандай 720 бет деген ол өте үлкен еңбек. Мен біріншіден аға, мен сізді құттықтаймын. Затаевич революцияға дейін жасаған сол кітапты. Я қазір 21-ші ғасырда мен ғылым ретінде айтамын, ондай еңбек жоқ. То, что в этом институте, ұлттық мұражайда, то, что жастар, это очень хорошие проекты. Я прямо восхищаюсь вами, молодцы. Это искренне. Негізінде 20-шы ғасыр қазақтың дәстүрлі мәдениеті өте қиын жағдайда болған. Біз оны білеміз. Күйшілер, аспаптар кәдімгі репрессияға кеткен. Оны білеміз. Қазір сондай бізде заман, что біз негізінде неден, телевизорден, радиодан таза күйді естімейміз. Я сейчас не говорю про оркестр. Оркестр это өте жақсы. Біз уже білеміз, что уже күйші шығаруға болады, 2000 болады шығаруға, и вообще чуть ли не миллион. Но мәселе одан емес, таза күйді, қазақтың күйі ол мона таза, бір адам тарту керек, ондай күй бізде қазір сахнадан көп емес, все берется массами. Поэтому мое пожелание это учитывать, что негізде қазақтың табиғатының несі, это индивидуальность. Таза қазақтың күйі это один человек, когда играет. Поэтому сізге үлкен рахмет. Денсаулығыңыз көп болсын. Пусть еще будут другие, что на этом пусть не останавливается дальше, чтобы больше и больше было. Да. И барлығы мне желаю, чтобы все мы слушали казахский күй. Все абсолютно. Настоящий. Да? Рахмет.